Әр халықтың, ұлттың өзіне тән салт-дәстүрлері бар. Дейтұрғанмен де, қазіргі дамыған заманда кейбір салт-дәстүрлерді естігенде және көргенде, төбе шашымыз емес, денеміздегі бүкіл шашымыз тік тұрады. Осы шығарылымда сіздердің назарларыңызға сыған халқының үйлену тойында жасалатын салжораларын назарларыңызға ұсынамыз. Әңгіменің басын 14 жасқа толған сыған қызының дайын тұрған келіншек екендігінен бастайық. 14 жасқа толған қыздарды ата-анасы қайта-қайта жарыққа шығарады, өзгелермен көбірек таныстыруға тырысады. Олар үшін 19 жасқа толған қыздар кәрі қыз болып саналады. Сол себепті де қызы бар ата-аналар қыздарын неғұрлым ертерек тұрмысқа беруге асығады. Сыған халқының дәстүрі бойынша қалыңдықты ұл жақтағылар банкі-банкі толған алтындарға айырбастап алады. Болашақ ерлі-зайыптылардың ата-аналары ең алдымен қалың малдың ақысын келісіп алады. Мысалы, қыздың ата-анасы қыздары үшін 1 литр немесе 2-3 литр толған алтын сұрауы мүмкін. Ең қызығы, дәл сол үйлену тойы қызған сәтте кеу жігіт жақтағы елдер қалыңдықты бөлек бөлмеге кетіп, оның қызық пердесін, яғни пәктігін тексереді. Бұл жұмысты осындай істерде тәжірибесі бар әйелдерге тапсырады. Қысқасын айтқанда, қалыңдықтың алғашқы ашылуы кеу жігітсіз өтеді. Тойға келген жұртқа ақ төсек жайлықтағы қызылдақты көрсетеді. Айта кететін бір жайт, сыған халқы да ұрпағын жалғастыратын ер баланы қатты құрметтейді. Егер ерлі-зайыптылардың некесінен ұл бала толмаса, ерлі-зайыптылар балалар үйінен ұл асырап алады. Сыған отбасында ер адам үйдегі ең басты адам. Егер үйі қабатты болса, әйел адам екінші қабатта ер адамдар жүрсе, жоғарыға шыға алмайды. Олардың бірінші қабатқа түскенін күтіп, содан кейін ғана жоғарыға шығады. Мұны сығандар әйел адам ер адамнан ешқашанда жоғары тұра алмайды деп түсіндіреді. Сыған әйелдері бірден екі белдемше, яғни юбканы бірінің сыртынан бірін киеді. Оның себебі ішкі белдемше денеге тиген соң кір лас болады, ал екінші белдемше біріншісін жасырып тұрады дейді. Сол себепті де сыған әйелдері алдарына үнемі фартук тағып жүреді. Сығандар үшін ар мен намыс өте маңызды. Бұл халық өкілдері небір уәделерді беріп ант ішеді. Олар антты бұзған адам өзінің ажалына тез жетеді деп есептейді. Сыған балалары өмір бойы ақша жинайды. Ондағы мақсаттары ата-аналарын ақтық сапарға абыроймен шығарып салу. Сығандар үшін бейіттің басында үлкен құлыптастың болуы өте маңызды. Құрметті көрермендер, сіздер бұл халық жайлы тағы да қандай қызықты деректер білесіздер? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.